қаржы пирамидаларының да беті қайтар емес қаржылық мониторинг агенттігінің елордалық департаменті кезекті ұйымның жұмысын әшкерілеп қызметіне тосқауыл қойды инвестиция саласындағы маркетингтік компания атын жамылған сансая системс қаржы пирамидасы азаматтарға соңынан адам ертіп әкелгендер үшін жоғары сияқы беруге уәде етіп инвестициялық жобаларға қомақты қаржы салуды қазір компанияның басшыларына қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды жалпы ішкі істер министрлігінің мәліметінше қаржы пирамидалары бойынша 65 қылмыстығыз қылмыстық іс жатыр жәбір көргендердің қатары үш мыңнан асқан қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды қырағы болуға және жинақтарын күмәнді қаржы институттарына салмауға шақырады егер сіз және сіздің жақындарыңыз синсори системс қызметіне тап болсаңыз агенттіктің сенім телефонына хабарласыңыз